Енді қарасақ, мысалы үшін көп шайырларымыз сол лирикалық жанрларда да көп қосықлар жазған да, мысалы үшін лирикалық қосықлары да бар. Хар түрлі тарауларда мысалы үшін қарасақ, түрлі тараулар көп та, мысалы үшін шайырлық қосық жазаман десе. Енді бір сұрау туылады, бір сұрау пайда болады, яғни шайырлар сондай қиыншылық жанрында жазған, қиыншылық етіп жазған қосықларды олар өзлерінің басынан өтіріп өткеннен кейін жазады ма, яки болмаса тек ойдан тоқиды ма? Бұл сұрағыңызға келетін болсам, мен өзімнің жеке қосықларым туралы айтаман. Көпшілік менен сұрайды, қосықларың дәртілі дейді. Ауыр дейді, темалары дейді. Оны көз жас төкпей оқудың өзі мүмкін емес дейді. Сонда сен дейді, неше қосық жазғансаң, сол қосықлардағы уақиялардың бәрін сен өзіңнің басыңнан кешірдің бе деп сұрайды. Яқ, бұл қосықлардың ешқайсысында менің қатынасым жоқ, олар менің басымнан өткен уақиялар емес. Мен Құдайға шүкір бақытлы инсанмын, өмірлік жолдасым бар, екі ұл, бір қызым бар, келінім, ақылдарым бар. Мен бақытлы инсанмын. Бірақ сол кім жылап бір дәртке түскен болса, қиын жағдайларға түскен болса, мен ол адам менен сәубетлеспей тұрып, соның ішкі сезімлеріне кіре аламан. Оны мен жүректен тыңлай аламан, әм жүрегімнен, қалбымнен өткерген халда, олардың басынан өткерген уақияларды өзімнің басынан өткендей қылып мен деп жазаман. Соның үшін көп адам қызықсынады, бұның бәрі сенің басынан өткен бе? Яғни менің басынан өткен емес. Мысалы үшін, әзір жас семьялар ерте айырып кетіп атыр. Себебі тұрмысқа жеңіл қарау. Ортада бала бар, ол баланың кеуілінде тыңламау. Ата ана болдың ба, сен бірінші кезекте сол баланың жүрегін тыңлауың керек. Сен өзіңнің жүрегіңді тыңлап, мен басқаны жақсы көріп қалдым, мен кеттім деу, бұл надұрыс. Ана нәрестенің жүрегінен тыңлау керек. Ол ертең қандай жағдайға түседі? Сен ата-анаң таслап кетті, мысалы үшін, орныңа қойып көр. Ата-анаң сені таслап кетті. Сен қандай жағдайларда, қандай қиыншылықтарды басыңнан кешіресің? Мен соларды бәрін түсінген алда, соларды жазамын. Мысалға келтіріп өтетін болса, бір күні бір апа мен ұшырасып қалдым. Мен бұрыннан да танимын ол апамызды. Олма әзір 60 жасқа шыққан болса да, олма тұрмысқа шықпаған. Тұрмысқа шықпауының себебі жасылайында ата-анасы өмірден өтіп кеткен ерте, ізінде қалған інілерінің тағдыры бұның мойнына шөккен. Сол інілерін кемалға келтіру үшін өз тағдырынан, бақытынан уаз кешіп, тұрмыс құрмай солай жасаған. Мен сол апаның дәртін түсінген алда, өзімнің басымнан өткен уақиядай қылып, өкініш қосығын төреткенмін. Жайып. Енді, демек, бұндай қосықларыңыздың хамесінде өзінің қысқа шабылса да тарихы бар. Ауы. Сіз әжайып. Енді сізге бір ілтимасым, яғни мен Арал Рухман атылы өзіңіздің қосығыңызды осы жерде төрліңізді айтып берсеңіз. Мен Арал Рухман. Мен Арал Рухман. Құлағыңды сал. Бәлкім саған да бір мұңларым жетті. Соңғы дем шыға жақтай, тұла бойсуып, әлі қашаннан ақ тән мұзлап кетті. Мен Арал Рухман, сарсан, зар, гриян, күндіз кешелерде жүрген болып, мен сүйген адамлар мың күйге салып, көксімде жанымды алды суырып. Мен Арал Рухман, құралы жаудың, ұсайды арқадан шаншар тығына, асау толқынларым мегзеп көлдегі өлімтік балықтың шапшығанына. Мен Арал Рухман, сіз жауыз перзент, тасладың харыған халда келместей, асырап сақлаған ашлықтан анаң, енді бұл күнлігім керек еместей. Мен Арал Рухман, кезе мен шынлық, ізлеймен, жоқ қылған қай бірің жауыз, ең соңғы демімде таусылар күні, барып айтар гәпім, бар тек бір ауыз.
Мен арал рухыман сондай шаршадым. Бөліспен енді сіз суық денемді, дамбылап бөлмея қалған шор суын, қаһарым келтірмен ашшы кегімді. Мен арал рухыман саған ашынған, үмітім сөнбегей шықпас жанымнан, ең соңғы күнімде сауапты ойла, сізлерге жақсылық сәтха барымнан. Мен арал рухман, бауырым алтын, мирасқа қалдырдым саған адамзат, текте бір өтініш есесі үшін, сіз маған тақпасаң, айып, жаман ат. Мен арал рухман, ойыншық қарап, нешен хүкім етіп тағдырым шешіп, кетсең де анаман, сен менің балам, өлсем де мен сеннен, кетпеймен кешіп. Мен арал рухман, тірі мен барман, мәхшерде сауал жуап күні келер мен, асаудай толқыным еспе құм қылған, жауызды жазала соң шын өлер мен. Мен арал рухман. Жайып тасырлы қосықлар болды. Енді бұндай қосықлардан кейін біз өзіміздің тілегімізді білдіріп қаламыз, яғни аралымыз өз қалына қайтады деген үміттеміз әлбетте. Енді бұндай ғажайып қосып қатарлар үшін сізге үлкен ынтышылық білдіреміз. Енді сізге нөбеттегі сұрауым. Енді жаңа жоғарыда есіңізде болса қателіктер хақында сөз айтылған еді. Енді қателіктердің хәмесі де кешірілуі керек дейміз да, енді хәме қателік қылады, оларды кешіріп, уақытында кешіріп білу керек, ол да мәртілік деген гәптер де бар. Яғни енді қандай да бір қателіктер болады, оларды кешірудің өзі де күнә болады да. Енді сіз сондай қателіктерді қайсы қателіктерді кешірмеуге болады деп есептейсіз өзіңіз? Енді бұл сұрау бойынша мен қиянет деп айтқан болар едім. Қиянет. Қиянет кешірілмейді. Енді әр түрлі жағдайлар болады, әр түрлі өмір бар өмірде. Мысалы үшін қиянет еткенде олар біраз жолды басып өткен İnsanlar болу мүмкін, ерлі зайыптылар болу мүмкін, оларда үш баладан болу мүмкін. Ондай жағдайды қаяқтан алып отырсаң демей, мен өзім өмірде көріп жүрмін. Бәлкім Алла кешірімді. Алладан біздер асып еш жаққа бара алмаймыз. Алла кешіргеннен кейін insan да кешіруі керек деп ойлаймын. Бәлкім осы перзентлердің көздерін жәудіретпеу, жетім қылмау үшін көбінше аналарымыз өздерінің ерлерін кешіріп жіберсе керек деп ойлаймын. Һәм сондай уақиялар түрткі болып, аямай мені деген атлы қосығым дөрелбеді. Мен соны оқып бермекшімін. Әлбетте, мархабат. Аямай мені. Сезбейсіз қалбімнің жылап тұрғанын, екіге бөлініп, жүрек ұрғанын, қиындық тудырмай жауыз болмағын, айрылдыңыз сіздер. Аямай мені. Ғалет, көз қараслар, ішіре күйіппен, өзімен туылып шынай күліппен, мектепте тығылып жылап жүріппен, айрылдыңыз сіздер, аямай мені. Басыма не түссе көніп қашпайман, тоң болды зыбаным, аузым ашпайман, енді мен тек атам менен жасайман, айрылдыңыз сіздер, аямай мені. Тірі жетім еткенлерге мың нәлет, десіп тұр жанлары ашынып дәреп, мен жылап тұрсам да пәруайы пәлек, айрылдыңыз сіздер, аямай мені. Біреулер тырнаққа зар болып аңсар, біреулер өзгенің баласын жұмсар, обалым алғанлар бір күні құмсар, айрылдыңыз сіздер, аямай мені. Берекет менде ғо, ізлейсіз қайдан, мұхаббат өзімде көзлейсіз айдан, сізлерден тәрбия алмайман пайдам, айрылдыңыз сіздер, аямай мені. Жыда жайып тәсірлі қосы екен. Енді сізге бұндай дөрекетушілігіңіз үшін үлкен мінетаршылық білдіреміз, және тілегіміз қалеміңіз бұдан да ұшылана берсін, бұдан да жақсы қосықларды күтіп қаламыз сізден. Енді егер көрсетуімізді көрген болсаңыз, біздерде дәстүрі сұрауымыз бар, яғни бақыт дегенде не түсінесіз? Әркім әртүрлі жауап берсе керек. Ер адамлар басқаша, аял адамлар басқаша. Мен енді өзім аял адам болғанымнан кейін мен үшін бақыт шаңырағымның бүтірлігі, шаңырағымның ауызбіршілігі.
балаларымның, қызларымның, келінімнің бақыты. Осылардың жетіскендіктері. Мен балаларымның қазіргі уақытта бәрі жоғары оқу орларында оқып жатыр. Әтті келінім де оқып жатыр. Осылардың жетіскенлігін көріп мен қуанамын, мен бақыттымын. Бақыт менің үшін осы деп ойлаймын. Енді бақытты әр кім әр түрлі түсінеді. Соның үшін мен бақыт қайда деген бір қосықты өреткен едім. Қазір осы қосығымды оқып бермекшімін. Әлбетте. Берсеңіз болады. Бақыт қайда? Жұртта мекен биік жайлы. Қолы жетіп алып жүрген көкте айды. Қабат-қабат үйде мекен жеген алда. Жемегені артта не тұр асмайлы. Көшеде ме, түнгі клуб ақшасы көп. Қариялар үйі толып, пірлер жоқ. Яки ол бір бай үйінде бәнді мекен, жалғыз заттар, иттен бөлек ешкімі жоқ. Бақыт қайда? Монополдың үйінде ме? Жалғыз бала құмар аппақ күйіндіге, я дүнияны бөл салмай ата бала, дұшпан болған қасырладың бірінде ме? Қайда бақыт? Виллаларға кеткен ау сол. Жанан асы өзгесіне бұлғаған қол. Бәлкім кеткен айдың жерін сатып алған Абрамовтың сарайына салдырып жол. Қайда кеткен? Асып өтпес қорғанда ма? Сансыздыған қос-қос машин болғанда ма? Өз баласын көшелерге таслап кетіп, байлық үшін байға хаял болғанда ма? Бақыт қайда? Бақыт сенде, ұйқың жайлы, бала шаға жұғырласып ішкен шайды, жүрегіңде мехір атлы байлығың бар. Тым қатержан тамашалап түнгі айды. Ол бақытсыз мұнсан байлық иесі де себеп жүрек қатып қалған жылалмайды. Жыда әжайып. Бұндай әжайып қосықлар қатарлар үшін сізге үлкен минашылық білдіреміз. Және бір мәрте айтып өту керек. Және де қалеміңіз ұшылана берсін. Бұндан да әжайып тәсірлі қосықларды күтіп қаламыз. Енді көрсетуімізге ажыратылған уақытта ой жұмағына жетіп бармақта екен. Біздердің көрсетуімізге тамашалап отырған тамаша өлеріңізге, халқымызға өзіңіздің жақсы тілектеріңіз болса айтып өтсеңіз болады. Мархамат. Мен халқыма тілегім үйлерінде тыныштық болсын, берекет болсын, нанлары қалың болсын, сулары мол болсын. Диқаншылығында мол зират тілеймін, шаруаларында тұяқлары көбеюін қалеймін. Ең бастысы бізге керегі тыныштық. Мен халқыма тыныштық тілеймін. Қазір көріп отырмыз, дүния елдерінің көбісінде тынышсыздық жағдайы үкім сүріп отыр. Ұрыс болған жерде ешқашан адамның ішкен асы батпайды. Соның үшін менің халқым тыныш, аман сау болуын қалеймін. Әтібарлар үшін рахмет, меруерт сізге де мені сәлемдер көрсетуіне мұрат еткеніңіз үшін сіздерден жәмәттен өз минетаршылығымды білдіріп қаламын. Әлбетте, сізге де үлкен минетаршылық білдіріп қаламыз. Біздердің тамаша өлерімізге рухы азықландырып, сондай ажайып қосық қатарларын келтіріп өткеніңіз үшін үлкен минетаршылық білдіреміз. Хамзе, сіздің де жұмысларыңыз сәтті асқан табыслар, сізге де таусылмас бақыт тілеп қаламыз. Рахмет. Міне, әзіздер, көрсетуіміздің ақырына да жетіп қалған екеніз. Көрсетуіміздің әлбеттегі саналарында және көрсеткенше, хош, сау, амалықта болыңыз.